6 жылдан бері баспанамызды бермей келеді. Арнамызға мұңын шаққан астаналық тұрғындардың жанайқайы бұл. Олар мемлекеттік бағдарлама бойынша құрылысы басталған үйге инвестор ретінде ақша салып, 2010 жылы пәтерлерінің кілтін алулары тиіс болған. Алайда мердігер инженерлік сервистік компаниясы әлі күнге түрлі себеп айтып, құрылысты бітіре алмай отыр. Тапсырыс беруші қалалық құрылыс басқармасы мен жаңа мердігер бір-бірін кінәлап соттасып жүр. Тоғжан Жалғасбекқызы құрылысы бітпеген үйді өз көзімен көріп, тұрғындармен тілдесті. Но он не дождался, он в 2014 году умер. Жаңа баспанаға көшу Варвара әжей мен жолдасының арманы болатын. Алайда қария мұратына жетпестен көз жұмды. 80-ден асқан кейуананың да үміті үзілуге шақ. Мемлекеттік бағдарлама аясында басталған тұрғын үй құрылысының бітетін түрі жоқ. Алғашқы мердігер өрескел техникалық қателіктер жіберген соң, әкімшілік келісім шартты бұзады. Оның орнына инженерлік сервистік компаниясы тартылады. Жаңа мердігер 5 қабатты үйдің 6 қабатын саламыз деп тұрғындардан ақша жинап алған. Көбі пәтер ақысын толық төлеп те тастайды. Бірақ арада 6 жыл өтсе де баспана берілмеді. Амалы таусылған салымшылар енді құрылыс маңын торауылдап жүр. Кейбіреулер басқа қаладан келгендер үйлерін сатып, сол ақшаларын мына құрылысқа салды. Кейбіреулер кредит алады, пәтер жалдап тұрады көбі. Біз әбден жалықтық тосылды. Обращались в акимат. Осы уақытқа дейін бармаған жеріміз жоқ. Қазіргі уақытта мемлекеттік кіріс басқармасына арыз түсірдік. Олар істі Ішкі істер министрлігіне берді. 2 аптадан бері солар тексеріс жүргізуде. Бұдан бөлек компанияда 3 ағайынды бар: Қазбек, Ғани, Мұратбек Жұбатхановтар. Үшеуі кезек-кезек ауысып директор болады. Кінәліні ұстатпау үшін жасайма білмейміз. Не үйіміз жоқ, не салған ақшамызды қайтармайды. Одни обещания от. Құрылыс компаниясының атқарушы директоры Ғани Жұбатханов Александр Почебякиннің сөзін жоққа шығарды. Кез келген уақытта ақшаларын қайтарып береміз дейді. У тех людей, которые, значит, изъявляли желание вернуть деньги. Осы уақытқа дейін ақшасын алғысы келгендердің ақшасын қайтардық. Үшінші жылдағы тұрғындарына да үнемі жиналыстарда хат жүзінде ақшаларын қайтара алатынымызды айттық. Бірақ олар ұсыныстарымыздан бас тартты. Бар болса, егер де мен ойлаймын, ақшасы өзінің басқа жерден емес, өзінің тұрғын үйінде салып бітіруші еді. Халық өзінің жаңағы жапа шеккенін жаңағы құзыретті органдарға шағымдалды. Бүгінгі күні қылмыстық іс қозғалып жатыр. Ал құрылыстың не себепті уақытылы бітпей, бақандай 6 жылға созылуына Ғани Жұбатханов біздің кінәміз жоқ деп ақталды. Алғашқы мердігер үйдің құрылысын дұрыс жүргізбеген. Техникалық сараптама жасалып, нығайту шаралары өтеді, бірақ оның нәтижесі болмайды. Сондықтан әкімшілік қайта сараптамаға тапсырыс беріп, тағы да бірқатар техникалық ақаулардың барын анықтайды. Қазіргі кезде жаңадан жасалған жобалық сметалық құжат мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Барлық құрылыс жұмыстарын заң бойынша рұқсат берілген соң ғана бастауымыз керек. Әйтпесе дұрыс салынбай, тұрғындар үшін қауіпті болуы мүмкін. Барлық инвесторлар құрылыстың тоқтау себебінен де хабардар. Біз тапсырыс берушіге тәуелдіміз. Біз де тұрғындар секілді жапа шегіп отырмыз. Мәселен, бір объектінің күзетіне ай сайын 800 мың теңге төлейміз. Енді жоспар бойынша келесі жылдың 3-ші 90-да үй аяқталуы тиіс. Ал Астана қалалық құрылыс басқармасының басшылары құрылыс компаниясы 6 қабатты салуға рұқсат құжаттары болмаса да пәтерлерді сатып жіберген деп отыр. Әрі келісім шарттарда да алшақтық бар. Компания тұрғындарға 2010 жылдың шілдесінде береміз деп шартқа отырса, құрылыс басқармасы мен арадағы келісім шартта тұрғын үй 2011 жылдың қыркүйегінде тапсырылуы тиіс деп жазылған. Инженерлік сервистік компаниясы тұрғындарға үйді сатқанда олар негізі кемшіліктерін айтқан жоқтығын. Ол үйдің жаңағы жобалық сметалық құжаттары, 6-шы этажға рұқсаттары, документтер дайын болмаған. Осы күнге дейін дайын емес. Ауызша жаңағы график жұмыс жоспарын алып келіп көрсетіп отыр, келесі жылы енді бітіреміз деген. 6 қабат барлығын. Құрылыстың жобалық сметалық құжаттары мемлекеттік сараптамадан қазан айының соңына дейін өту керек. Содан соң құрылыс басқармасы бюджеттен қосымша 500-700 миллион теңге сұрамақ. Ақша бөлінсе ғана көктемде құрылыс қайта басталады. Начальник охраны не разрешает открыть дверь. Вы 6 лет наши деньги взяли и сидите. Ал әбден төзімі таусылған 83 жастағы Варвара Волошинаның көзі тірісінде жаңа баспанаға қол жеткізе алатынына да күмәні басым. Мне 83 года. Я навряд ли попаду, если еще 5 будет лет строиться.
Тоғжан Жалғасбек қызы, Қанат Жұмабеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.